Жаңақала аудандық мектептен тыс жұмыс орталығынан Жұртымбар ақындар мектебінің оқушысы Марат Есезин, Мұқағали Мақатаев, Махамбеттер абайлары. Өмірдің қысы, жазы, көктемдері, қысыл-таяң шақтары, өткендері, адамның аққан қаны, төккен тері, мұратқа жетпегені, жеткендері жанымды жеп жүр менің көптен бері. Атысу, аңдысу мен таласудың, санасу, табысу мен жарасудың мінезін мынау адам баласының білсем деп құпиясын аласұрдым. Алдымда алуан-алуан мінездерін, амалсыздан келеді мұны өзгергін. Әркім өзін балайды данышпанға, бір-бір құдай санайды бір өздерін. Білмейді екем, қолымнан келмейді екен, жоқтан аңсап, жоқ сусынға шөлдейді екем. Қой енді, тыйылайын, бұғылайын, қой енді, тыйылайын, бұғылайын, ойымды орасанға бөлмей бөтен. Жасырмай ойымды айттым талай-талай, қайтейін, кетті бәрі қарайламай. Айтарын ашып айт, айтарын ашып айтқан абайламай, дариға-ай, Махамбеттер абайлар-ай.